Жасым 24-те уже скоро 25-ке толамын. Уақыт аз. Опа. Не болды қандас? Алшы мен. Қайда алам? Қаттанға алшы мен. Жайшама? Неге? Алшы мен. Не үшін қандас? Пожалуйста. Мен бала асығып тұр едім. Ана жақтан кету керекпін. Көмектесіңдер. Басқа жігіт қайда? Алтын салшы, алты. 4 этаж мында бардан. Ал, 4 этаж бар. онда бірді баса бер, тұра беру үшін. Я, мен ертең барам. Бірде тұр қой, бірде. А? Бірде тұр. Онда алтын алшы шеш, брат. Ертең хабарласам, брат. 4 этаж деймін, 4. Жоғары айтпасам, шаруаларыңыз бар ма? Қандай шаруа? Қайда шаруа, не шаруа? Қай этажда? Сен не есалаң болыпсың? Жоқ, қай этажға барасың? Қарапайым сұрақ қойып тұрмын, қай этажға барасың деп. Қай этажға айтпадсыздар сіздер? 4-ші этажға айтып мен. Сен? Мен 4-ші этажға Неге айтпадым. енді екеуіңіз айтып барасыздар 4-ші этажға? Саған қандай қызмет? Енді 4 этаж емес па бары? Енді төртеуміз бөлініп кетпейміз ба 4 этажға? Қалай ол бөлініп кетпейміз? Не ол? Не әңгіме ол бөлініп кетпейміз? Енді 4 этаж емес па, братан? Сен қатырасың. Бір этажда, бірінші этажда біреуміз қалайық онда? Сен қай этаж айтпадсың, брат? Мен 3-ші этажға айтып. Сен не үшін міндің лифтке вообще? Көтерілу үшін? Енді қай этажға барасың сұрап тұрған жоқпын ба? Сіздер менен неге сұрап отырсыздар? Сіздер екеуің бір шаруаға айтпадсыздар, солай ма? Жоқ, мен танымаймын аны, вообще танымаймын. Жақсы, ладно, әйтеуір 4-ші этажға бірге барасыздар. Сіз бәрі күтіп тұрасыз ғой маған қазір бәрі барғанда. Неге мен оны күтіп тұрамын, мен оны? 4-ші этажға шаруаға мынау бара тұр ғой, братан, сен қатырасың сен. Мен өз шаруаммен кетіп Мен өзім шаруам бар ғой. Енді онда сен 3-тен түсіп қалды, асықпай бар 4-ші этажға, брат. Жүрейін мен 3-тен түсіп, одан лестницамен 1 этаж көтеріліп. Братан, всего лишь 1 этаж. Неге мен түсуім керек вообще? Енді 4-ші этажға мынау кетіп бара жатқан жоқ па, братан, сен қатырасың сен. Пизду, мен бармаймын. Қалам мен. Ашылмай алдым, не болды мына? Қалам мен бармаймын. Өзің бар, түсіндің ба? Өзің бар. Бірге барайық онда бәріміз. Қумашы, ебать. Сегізінші шығып отырқ қой біз лифттан. Мен не істеген? Қалшы сен алып қасым. Қалмаймын мен. Тосыңшы. Барғанымыз ба қасында? Тұрған жоқ па? Не күтті құрсын. Не істейміз енді? Екі адам келсін енді тағы. Неге 2 адам? 4 этаж деді ғой енді, қойған жоқ қой өздері қайта. Күтейік енді. Сен ет біткенін білесің ба үйде? Ет біткенін білесің ба сен үйде? Немеге гүлақ егесің? Мен саған жап-жас қызбын ба гүл алатын? Еще айуан. 4-еу алғасың ба сен? 4 гүл алама, 4 гүл алама, 4 гүл алама адам. 4 гүлді өлгендерге береді ғой, мен өлтірттім бақсың ба жоқ, а? Не мынау? Қанша қалдың lan? Қанша қалдың lan? 10 мың? 10 мың деге. 10 мың деге үйде ет жоқ, 10 мың дегеге гүл алама адам, а? 10 мың дегеге мына бір гүлді алдың ба сонда? Жоқ? Енді не алдың? Хорошо, әдемі. Жақсы. Мына гүліңді, көтіңе тық мына гүліңді. 4 гүл әкеп. Барды, 3 гүл әкелесің, или біз біреу емес, біреу әкелің, өзім өлтіріп ұрып өлтірем сен. Хайуан, құрым мына гүліңді. Болды, ана тупоймен біз айырылыстық. Осы жол точка келетін жеріне келді. Шын деймін, осы жол точно айырылыстық. Уже түрін көргім келмейді. Түрін көрсем, жүрегім айниды. Мына жерінде тұр, өз алдына жүре берсін. Бабыник. Қаста тұр. Неме? Қалайсың жаным? Балапан. Сағындың ба мені? Я. Қырсықпай шық далаға кеп тұрмын. Кеше қайтып қалдың ғой, сен қалай? Ассалаумағалейкум. Сіздердің бір көмектеріңіз керек еді маған. Бір қарындасым ауырып жатыр еді ғой. Соны кішкене қаржылай. Бір 8 миллиондай бар ма? 8 миллион. 8 миллион? Иә, 8 миллион бар ма? 8 миллион теңге ма саған? Жоқ, доллар кән. Доллар сен не ма? Қарапайым простойсың да. Кеше бәрі сөйтіп айтып отыр ғой, простойсың деген сияқты. Бар ма? Бар ма? 8 миллион долларды, иә? Қай жер ауырып отыр сонша? Қатты ауырып отыр ма? Жоқ, ондай қатты емес. Набережкеге шыққан кезде тамағы ауырып қалған ғой шамалы.
Енді сен соған соның бәріне 8 миллион доллар жоқ оның бәрін емес, кеше бір машина көргенмін ғой өзіме, содан бір ақша қалып жатса егер сол төлеймін ба қайдан шыққан адам бұл еще қызық екен ол. темекі бар ма? Бар. Не жеп пысық ё-моё, алып барсам ба бірдеңе? Деңгейлеріңіз төмен сияқты ғой. Бар ма сізде? сен қатты кетіп жатқан жоқсың ба бауырым? Жоқ. Бізді лох көріп тұрған жоқсың ба? Байқамай қалып тұрған жоқсың ба? Лох емессіздер ма не? Конечно, лох емеспіз. Жоқ, ана жақта бір балдар осы жерде лохтар постоянно осы жерде жиналып кеткен сияқты. Қой демейсің, саған қазір таяқ жеп қаласың қазір. Хорошо, жақсы, болмаса мен қателесіп. Қатыратпын түрім ана жақта деймін. Ал дейді, кім біз лох деп жүрген? Кім біз лох деп жүрген? Бояйды сізді. Мені Гүлмира красить етеді. Басқа адам таппадыңыз ба? Адам таппадым. Мен бояп берсем ше. Жоқ. Неге? Ең басты себеп неде? Вот үй не предназначены красить етуге. Мақұл, қоя берші. Краскілеу маяқта қойдым. Қанша күн сайын краскілейсіз? 15 күнде бір красить етеді. Жан-жағын бәрі краска болмай ма ана жердің? Ал астына мынадай төсеп қойған. Өзіңіз үйренгіңіз келмей ма? Ойлашы, өзің үйренесің, одан кейін. Ох дей. Вот. Бір парикмахерді табасың. Аха, таптың. Содан кейін өзім үйренем. Өзім жасаймын. Обучениені бастаймын. Балды тастайсың да, бояуды үйретіп, 999 теңгеден курс ашып жібермейсің ба? Енді Бірақ деме, сомневаться етпе, Исок, сомневаться етпе. өзім иншалла үйренем. Исок, осылай сенімді сөйле. Алхамдулилля. Баракалла. Бай болу керек. Қалай болу керек? Кез келген нәрсенің азы хотя бы да Аха. өзім білуім керек. Ой, конечно, Исок, братан, қазір мықты барбер тауып ал, содан жақсылап үйреніп ал. Өзің білмейтін нәрсемен айналсаң, ол дело не пойдет. Конечно, братан, өзің де біліп тұрсың ғой. Қазір мынаяқта балың сата бер. Өзің мынаяқта келіп, заочно оқып ал да соны. Шаштарашы болғым келіп жатқаны. Ой, сенен мощный шаштараш шығады, братан, маған сенсейші, өзің ойласайшы, елдер деген шулап кетеді ғой. Исмаил медті тастап, шаштарашы болып кетті деп. Саған, че там кірсеміз ба? Кірісеміз. Сол мамка уже үйге келін керек дегендей. Егер өзіңе ұнап жатсам деймін да енді. Айта сразу алып қашам ғой. Алло. Қалайсыз? Сәбит. Костюм шалбарларын шығарып дайындала беріңдер. Қызың жасы 18 дейсің ғой. Шатам, айтыс тыңдайсың ба? Не ғой, кешіріңіз, маған кету керек, Сос кинорумға бармадық па? Тикток, ник қандай айтсай? Кімнің айтысын тыңдаймыз? Мен кішкентай болсам да понятиям өскеткен атак. Алатау көктері етегіңді шыршылар биттеп көркеді қалмауға жетпей деген шумақтары ешқашан миын. Қолды қараш. Ассалаумағалейкум. Сендер ма төбелес шығарып жүрген Атырауда? Мағлұм кімсің сен вообще? Мен не керек ол, мен кім екенін? Как көресің, братан, қызық маған. Бейбіт заманда не үшін төбелес жүрсіңдер? Не жетпей жатыр? Кім сізге төбелесуге болмайды деген? Сен не үшін төбелесесің? Жоқ, сен наезд бергің келіп тұр ма? Сен қазір бар ғой, бет аузы көгермей тұрғанда кете ғой. Сен білесің ба кім екенін жалпы? Я білем. Кім? Дарабоз емес па? Қуат, қайдағы дарабоз? Шеркешсің ба? Найман еба. Таяқ жейсің точно. Фамилиясы емес па Найман дейді? Братан, сен психушкадан шыққан жоқсың ба, бауырым? Мен Нұрберген деген бауырым бар. Сен соның сыңар екенсің да, кішкене қақпайды екенсің. Нұрберген тек біреу мәне әлемде. Күлетін әңгіме айтып тұрмын ба не? Мына қол? Былай тұрайын, ато қиын ба? Ондай қол бәрінде бар. Жоқ, не ғой? Бауырым, бірінші бар ғой, бір адамдарға жақындау үшін кішкене қарасашы, кішкене анализ жаса, өзің денсаулығыңа қара. Денсаулығым шүкір нормально. Ол біз емес қой, қарашы кішкене шамалы көзіңді ашып. Білесің ба, көк туымыз желбіреп жүрген братан екенін танисың ба сен вообще? Онсыз да желбіреп жүрген жоқ па ту? Желбіреп тұрған. Қой деймін саған. Точно таяқ жейсің қазір. Күшің тасып бара жатыр ма? Қой деймін саған. Күшің тасып бара жатса үйленбейсің ба? Саған не шараң бар ғой, үйлене ма, үйленбей ма? Сен бірінші үйленбеген жігіттерге әңгіме айтуға болмайды. Үйленген жігіттердің бағы пустой болады да, үйленбеген жігіттердің бағы бар ғой, 98 полный болады да, ол жарылып кетуі мүмкін да, сол үшін жарылмай тұрған кезде бауырым үйге қайта. Жекпе-жектен шыққаннан кейін кішкене сабыр ұстап тұрмыз. Менде жігіт бар, менде де күш бар. Если что, шайық мына жаққа қарай.
Ей, қой сен. Точно ұйықтайды. Кетті бір. Кетші. Жатқан жеріңе басшы бар. Соғам өзіңе телефон соғам. Кет деймін саған. Кет дегенде ите кетеді, баршы. Айыпты братан. Оптады ондай. Атырауға келіп, Атырауның жігіттері кішкене гостеприимный сияқты. Бірақ арасында жындылары көп қой ондай. Жеңіс құтты болсын, братан. Красавчик. Келдім, жаным. Келдің бе, жаным? Кәл, не келдің? Не болды? Süt әкелгенсің ба? Енді сен süt әкел дедің ғой? Süt әкелдім ғой. Süt алып кел дедің, süt алып келдің ғой? Не дейсің маған? Жоқ, тек қана süt әкелгенсің ба? Жоқ, не алып келім керек еді? Süттен басқа нәрсе алмайсың ба? Шайға ішетін? Айтпайсың ба енді süттен басқа алып келу керек деп? Саған обязательно бәрін айтып беру керек. Досконально бар. Өзің ойланып кішкене қой деп бір алатын шығар десең. Кетші бар. Көмек керек пе? Жоқ, керек емес, рахмет. О, доктор бар екен, Сізге доктор керек пе? Бізде ойыншықтардың түр-түрі бар. Маған консультант керек емес, айттым ғой сізге. Сізге осындай ойыншық керек пе? Керемет таңдау. Шошпаңызшы мені. Өтініш, мен мазалай бермеңізші. Мен сізге жай ғана көмектескім келген. Маған сізді көмегіңіз керек емес. Жарайды. Адам не ұрса тиіп. Кешіріңіз, мынау қанша? Бұл Бабабектің өздері шығарған ойыншықтары бізде түрлі. Амнан бағасы қанша? Кешіріңіз. Мен өзімнің сүйікті клиентімді обслуживать етіп жатқанда маған мешать етпеңізші. Сізге консультант керек емес еді ғой? Жүріңіз ар жаққа. Мынан бағасы керек еді. Тоқтаңыз. Мен қателестім. Сізді бар кезіңізде бағаламадым. Сіз маған қатты керек екенсіз. Өтініш, маған көмектесіп жібересіз бе? Негізі сізге қандай ойыншықтар керек еді? Мен өзіме садик ашып жатқам ғой, маған көп ойыншықтар керек, садикке қажет заттар керек. Сіздерде сатыла ма? Жүріңіз артымнан. Өмірде ең керемет консультантсыз. Гаухар, мен бүгіннен бастап өзгердім. Енді біз Қазақстанда былай жүрмейміз. Таиландқа кетеміз бұйырса. Адамдар Таиландтан кейін өзгермей ма? Шыдай алмай қалдым просто. Операция успешный. Мама, тырнақтарың страшно ұрып қалды, ё-моё. Не жейсің, Гаухар, не пісірейін? Ана демалар мен өзім пісіремін ғой, Гаухар. Қума тұра тұр. Не жегің келіп тұр, Гаухар? Жан, ау жан. Шашымды иіскеп қарасай. Басым жудым ғой. Күшті. Күшті былтыр. Бүгін шампунь алғам ғой. Әдемі екен еші. Әдемі ма? Күшті білем. Болды, қазір тик-ток түсіріп көрем видео. Счетты 50-50 төлейміз, я? Ойбай, неге? Енді сен маған қарағанда көбірек жедің де, просто сен көбірек төлеу керексің да. Дұрыс, барлығын есептеймін. Сенің аузың менің аузыма қарағанда 5 сантиметр екен. Так что сен көбірек жедің. Тоқта, міне сенің картинам, менің картинам. Сенікі маған қарағанда үлкендіріп, сен көбірек краска болып қалсың. Сен көбірек төлейсің. Күтеді, біз жаңа ғана еще парфюм жасадық. Сол кезде сен көбірек жасадың. Өтірік айтпа. Мен сенің солай айтатынды біліп, әдейі оператор жалдадым. Менде барлық дәлелдер бар. Сен көбірек тамақ жеп, көбірек парфюм жасадың. Той өзі, менде ақша жоқ. Өзің төлесеңші, мен саған потом қайтарам. Той енді сен өзің ғой, Муфи артқа свиданиеға келейікші, джентльмен болып өзің төлей салмайсың ба? Жботтанбай төле. Қара Еркебұлан, тоқтар. Ужас. Все, кейінгі пакетті алдық. Түштім. Неге айтпайсың маған түшім деп? Осы шығатын кезде бәрін бүлдіресіңдер ғой. Көйлек бәрін телеп отырмыз. Сен ақ қарамайсың, я? Не қарап тұрсың сен? Немене бәлемнің тұрсың, сен балаларға көмектес. Ал кет далаға машинада күтіп тұруға болады ғой. Түсіп қойдым дейді ерді. Тұрсын қараманың. Әбер ана Сабиконы. Не істеп тұрсың? Көтін ауыстырып жуайық. Ой, сорлы. Бойы да қорты қобының. Бай емес, бәлен, не бәлес? Немді басына киімам? Баланшақсыз киімаған несін ал? Хайуан. Мынау немен шашылып жатыр? Кешіріңізші, біз ақшаны тым көп тауып қойып, біз жинап үлгермей жатырмыз. Айжан, мен бизнесім қалай жүріп жатыр? Керемет, сіз ұйықтап жатқан кезде $1 миллион табыс таптық.
Айжан ертең 2 миллион доллар табындашы, өзіме тағы бір яқтылайын деп едім. Болды, тамақ ішпей демалмай таңға дейін жұмыс істей береміз ғой. Сендерге зарплата керек емес қой, Жоқ, керек емес, біз сауап үшін жұмыс істейміз. Сауда ету жақсы жүріп жатыр ма? Ой, керемет, тауарларымыз ешқандай таргет рекламасыз өзімен өзі өтіп жатыр. Енді бизнестегі сондай оңай ғой. Ой, мырза, сіз гольфқа барып ойнай кетсеңізші, біз өзіміз жұмыс жасай береміз. Мен онда Мальдив аралдарына бар демалып келген, сендер мен сақ істей бересіңдер ғой, Ой, демалыңыз, біз жұмыс істей береміз. Бізге сіз бай болсаңыз болды. Арман мырза. Қайда менің миллион долларым? Қайдағы миллион доллар? Налоговый келіп тұр, барлығын тексереміз дейді. Одан аренда төлеу керек. Сосын мен зарплатамды сау жеңізші уже. Не ғой, Айжан, сен 500 теңге бар ма? Бегун алып жейін деп едім. Жапшы аузыңды, жапшы. Жұмысқа баламен келіп керек емес екен совсем. रोड बटे क्या मोटा पार्टी दे और पार्टी के नंबर बोले दादा और बड़ी गिरा रेन बोटा माटे डाले बॉडी बटे तुम बॉडी गिरा रे के मोटा पर पानी डान ग्रीन स्टोन को तोड़े बड़े नहीं तो आसन सेन बटे गिरा मोटा बटा बटा ने मोटा बोटा पानी के गिरा बटा ता बन जडो दार रो मोटे का पाले сен балып келген мынаны қой жоқ құрсын піл тұр ғой салында піл бॉडी टमाटा गुर्रे बटे बटले बटे романтика моटे гадра до бॉडी ту дым түсініп тұрған жоқ мен мынаға зарламашы деймін саусағымды тығып аламын аузыңа бұлше ана атсайтын оны мергендемей маңдайына қызыл точканы дайындап қойыпты ғой гүл ма керегі гүл жүр таңдашы жүр салқын бөлмеде көбі не керек саған айтшы просто қарап отқан ғой балалар мұрның астымен сөйлемей айтшы нағыл дейсің тиын түскесін ертең балдармен бірге талпамен бір аталып айтып отқан ашық сөйлешеші аузыңды нағыл деп тұрсың сен нормально тасташы бұл күрсіне просто қарап отырмын айтып отқан жоқпын маған балдармен бірге келіп жатқан алмасаң кетші көтті құрыстырмай басың жарам сен қазір не істедің сен елінде қыспан ғой да почти үйренбеген ғой құрсын Клубника, ал бүгін жұмыстан кейін кідіре тұр. Жоқ, кідіре алмаймын. Мен үйде байым күтіп отыр ғой. Ол менің шаруам емес. Жұмыстан кейін қал. Жарайды, бұл соңғы рет болсын. Сен үнемі сөйтіп айтасың. Сен тағы неге жұмыстан кешігіп келесің? Мен жұмыста кідіріп қалдым. Не деген бітпейтін жұмыс ол? Мені бастығым семинарға қатысты еді. Содан семинарға қатысуға тура келіп қалды. Сенің бұлай жүргенің маған ұнамай. Не болды? Құсқым келіп жатыр. Ей, қайда кеттің? Жаным, мен екі қабатпын. Саған жақсы болды ғой. Мен енді кішкентай клубника ұлым болады. Жаным, босандың ба? Я, жаным, босандым. Кәні, көрейінші. Мінекей, көр. Адам не сенің? Жаным, ашуланбашы. Менің атамның атасы баданға үйленген, мүмкін қаннан келген шығар. Өтірік соқпа. Сен ана бастығыңмен пеп. Телефонды берші. Мен телефонды не үшін? Жай фотоға түсейін деген. Зачем саған фотоға түсіп? Мен сен портретін салдым ғой, қара. Жоқ, мен жай ауа райын көрейін дегем. Осы аптада біздің қаламызда сынап бағанасы бойынша ауа райы құбылмалы болды. Сол үшін жігіттің телефон тексеріп керек емес. Қош, берші телефонды, мен музыка тыңдағым келетін шығар. Ой, зачем телефонды тыңдап? Маэстро, музыку! Мен саған шын музыканттарды шақырдым ғой. Сен бар ғой, менен бірдеңе жасырып тұрсың ба? Неге маған телефонды көрсеткің келмей тұр? Телефон керек па саған? Мә ал телефонды. Мен саған сюрприз жасаймын деп ойлағам. Бүкіл үйге күшті ремонт жасатам деп ойлағам. Мә ал сюрпризнің барлығын бытшытын шығар. Не қарап тұрсың? Ал телефонымды. Рахмет, жан. Кешірші мені. Мен сен дұрыс түсінбей қалдым. Жарайды, болды, телефоның керек емес. Труда жытамыз деймін, родной, бұйырса. Айтып, қалай жағдай нормально, что там? қашып кетемін деп ойладыңдар ма ұстатпаймын деп ойладыңдар ма Біз қашпаймыз, біз қаладамыз. Не істей аласың сен бізге? жігіттер И чё? жігіттер Жоқ, кімді шақырғың келіп тұр сен? жігіттер Қалады екен? Не болды енді, не болды, айтшыш. қазір тұрады қазір ебай сендер қай жағындасыңдар вообще қайда тұрсыңдар Әй! Айналайын, дегенің не? Ішіп болдың ба, орныңнан тұрып кетсейш? Şimdi тамаққа шақыратын кезде жоқ болып кетесің. Дайын болмай жатып отырып аласың.
Ай жеп болдың ба неменеңе отсың? Тұрып кет айналайын. Келін. Іше бер тамағын. Аха. Саған қандай қыздар ұнайды? Маған мамам сияқты заботливая қыздар ұнайды. Мамаң сияқты? Иә. Мама десең, мама сияқты болам. Вау! Не істеп кеттің сен? Қане аузыңды аша қой самолетик. Опа! Жан аузың келесің. Сен негізі мен дұрыс түсінбей қалдың. Ойбай балам, дала суып кетті ғой. Мынаны тағып ал. Не істеп алсың? Дала 30 градус ыстық қой. Әне айттым, ауырып қалдың. Айтпақшы, ертең үйленгеннен кейін тортты маған. Ай, тоқташы. Маған ондай қыздар ұнамайды екен. Өзің айттың ғой мамаң сияқты қыздар ұнайды деп. Кешір, мен кеттім. Балам, тоқта. Нағашы қош келдің батысқа. Ой, рахмет жиен. Әйтеуір 3-4 күн боласың ғой әйтеуір осы. Алла берсін. Уалейкумассалам. Қазірде жақсысың ба, амансың ба, не хор? Аман сен өзінде қалай жақсы? Ау аман ба, аман тыныш па бәрі? Сағат неше? Сағат 12-ден кетіп жатыр ол. 12-ден семечка жоқ па? Жоқ, семечка жоқ ма? Каспия тиын жоқ па? Жоқ. Нормально бар, жүре шеш бар. Давай, аман жүр. Аман жүре. Давай. Шейін тыныш па құрсын? А? Тыныш па? Тыныш не болды? Біріңмен кәм сағат өсіпке дейін тон жоқсыңдар ма? Жоқ, бізде батыста солай, ол нормально ол. Ренжіміп тон жоқсыңдар ол да? Жоқ, осылай сөйлеседі бізде, ол нормально ол дейді. Проблема болып кетпейді ғой? Жоқ, проблема болып кетпейді құрсын. Ей, маған қарашеші көз алдың. Нормально ма? Нормально, жүр онда. Ама құрсын, ренжіп тон жоқсың ба? Жоқ деймін, бәрі нормально. Бізде батыста осылай, ол нормально қалыпты жағдай ол дейтін. Жоқ, проблема болып кетпейді ғой? Жоқ, проблема болмайды. Мама, мен яқты мысықтарынаға дейін нағыл екен, ә? Иә. Рискап жама бір деме ғой? Мысық ит бәрі сондай бізде. Шошып кеттің ғой? Мен осыдан действительно осылай сөйлей бересің осылай? Батыста осылай, ол нормально, осы жақтың тілімен сөйлеу керек та ол үшін. Маған да болады да сонда? Иә, болады, нағашы саған смело ғой құрсын. Смело, иә? Смело, иә. Онда, бауырым, сушек бар ма, Саған айтам, сушек бар ма дейм, Ау, кетті ғой. Енді сен өзің бұқтап допускать етіп қойдың ғой. Не істейміз? Мына проблема енді. Мен ұйықтаған жоқпын бар ғой. Басым ауырып. Ой, ар домалайым, бер домалайым. Тек жатамайым ғой. Сол. Қойыңызшы мама, түнде мен туалетте тұрған кезде сіз кәдімгідей ұйықтап жаттыңыз ғой? Мен ұйықтап жатқан жоқпын ол. Көзім жұмып жатқанымен мен бәрін біліп жатамын мен. Бәрін біліп, сендердің кіріп шығып жатқандарын бәрін біліп жатырмын. Көзім жұмып, әйтеуір ұйықтайыншы деп кішкене де болсын жатырмын. Ой, мама, қорылдап жаттыңыз ғой, мен сіздің даусыңызды естідім ғой. Қойшы, қайырдағын айта бермей. Қорылдап деп. Қорылдамайын ғой мен. Қойшы, сендер бір айтады екенсің. Мама, қорылдадыңыз деймін. Қоясың ба, қаншық? Қоясың ба, қоймайсың ба? Я дейсасан қайтеді, ауырып жатырмын дедім ғой саған. Шайыңды ішке құрсай қаншық оқуыңа. Нағыз қайда жүр? Қалада пробкамен жүргенше атпен келе салдым. Привет. Марсель деген сен ба? Иә, мен өзім осы қаладан болам. А сен қай жақтыкысың? Мен ауылдан. Ауылдан? Таныс қой, мынау менің итім Алабай. Мынаның атын Алабай деп қойып жүрсің ба? Мынау мен мысығымнан таяқ жеп қалады ғой, екеуін бірде-бір төбелестірейік па? Сен мен Алабайым травмировать етіп жатсың, қой етіп айтып па? Сен немен айналысасың? Сол ауылда ауыл шаруашылығымен айналыссам, ал сенші? Мен контент креатормын, Инстаграм, ТикТокқа контент түсіремін. Бірақ сендер ауылдық интернет не екенін білмейтін шығарсыздар. Жоқ, білем. Менде 1 миллион подписчик бар ғой. Мен блогермін ғой. Ауылдағыларды отсталый деп ойлайсыңдар, иә? Мәссагын. Давай онда келесі жылы ауылда свидание жасайық. Пока! Капец, ауыртып жібердің қолымды. Ассалаумалейкум. Уалейкумассалам. Наркоман емессіздер ма? Не ал дейсің? Наркоман емессіздер ма? Далбой емессің ба сен? Жоқ, неге? Сондай сұрақ бола ма? Шауып келді, наркоман емессіңдер ма деп. Сен сұрап жатырмын енді, иә, жоқ деген сияқты. Наркоманға ұсап тұрып қалды біз. Жоқ, просто білейін деген ғой, енді мен наркоманмын деп жүрмейді, ешкім наркоман емессіздер ма? Осы көшеге өтіп жатса осы келіп наркоман смело айтты. Не істеймін, біреумен ұзақ әңгіме айтып тұрмын, қалайсың, не істеп жатырсың деген сияқты. Міндетсің бе сен өйтіп? Сені біз шақырып алдық па не, мында кеш бізден сұрашы деп? Жоқ, ол не обязательно, просто өзім ойындағы сұрақты айтып жатқанмын. Братчика, не қуып тұрсың сен? Наркоман. Не қуып тұрсың? Біз өзіміз тұрып қойдың. Жоқ, тұра беріңіздер, просто білейін деген ғой, наркоман емес. Жоқ, наркоман емеспіз. Да ладно, жақсы. Алқаш емессіздер ма хотя бы? Қой деймін саған. Не болды, ода тұра не бар? Ол не керек, ол просто мен білейін деген ғой, бәріне сұрап Қой. Қаршаш тұрын құрсын. Ішпейсіз сіз? Сіз деп сен алқаш емессің ба? Алқаш жасап тұрып па біз? Алқаштың қандай екенін білесің ба? Қазір может құттай демалып жүрген шығарсыңдар, былай уақытта может алқаш емессіңдер ма деген. Алқаш болсам бір жерге кіріп тұр ма?
жоқ ол несіне агрессия білдіріп ондай керек емес деп ойлаймын. Сен ғой агрессия жасап тұрған мына жерде. Біз өзіміз тұрып қой әңгіме айтып. Соны айтамын. Жоқ, ладно, жақсы, машинаға келмейсіңдер ма хотя бы? Заңын қысып тұрма. Бауырым деп айтуға жалко ғой, сенің басшы бар, кетпе қан жолыңмен. Жақсы, хорошо, онда бір басылып алыңыздар, сен бір айналып келіп, может сұраған кезде настроение нормально. Аузыңа фильтр қондырып келіп бар, келетін болса. Все, хорошо. Рас ауыра ма? Ауқат емессің. Иә? Oldu mu? Перевод QR. Удаленка ғой. Удаленка? Номер. 8701 Hı. 989 Hı. 93 Жібердім. Alo? Alo? Rизасыз ба? Я, ризамын. Шүкір Аллаға, Алланың берген әрбір күніне. Жоқ, Қонаевтағы Риза деген магазинсіз ба? Я, Қонаевтағы Риза. Удаленка жіберіпсіз, ана күйеуің кассада тұр ғой дейме? Я, тұр ғой. Туалетный бумага алды. Тұр мына жерде. Соны ана күйеуім ұялып тұр еді. Прокладка қосып жіберіңізші, өтініш. Хорошо. Жарайды, я. Лаура, прокладка алып берші, өтініш. Қандай размер? XL. XL? Қанша капля? 10 капля ғой маған. Литровый болса, литровый. 10 капля керек, Лаура! Басқа ештеме керек емес па? Келес. Сәлеметсіз бе? Кешіріңіз, менде де удаленка еді. Пожалуйста, бізге скидка жасап беріңізші. Жарайды, сізге 20% жеңілдік жасаймын, жарай ма? Жоқ, бізге 50% скидка жасап беріңізші. Ладно, 50% жеңілдік болады. Доставка мен установканы да тегін қылып беріңізші, жағдайымыздашы. Бопты, доставка, установка тегін. Рахмет! Адрес қай жаққа жеткізу керек? Доставканы біздің Көктөбедегі 3 этажды вилламызға апарасыз ғой. Әне біздің Бентли тұр, соның атынан еріңіздер, я? Жүр жаным. Ей, Федерико, ана бассейн тазаламайсыңдар ма, кіріп болып кетті ғой. Ана фонтанды өшіріңдер, албаттан қоса берме, ақша кетіп жатыр. Көтеріл, жүр. Ей, кедей, аяғың таза ма, кірлет тастап жүрме. Люстраны мына жерге ілу керек. Мам, пап, мен подруга Айгүл өзіне новый Феррари алыпты, ал менде обычный Бентли. Ойбай қызым, сен аяғын бүйтесің, ана сейфта $1 миллион тұр, соны ала бер. Рахмет, папа. Хорошо. Тағы скидка сұрап алу керек. Бекер мыларға скидка істеп тұр, бай екен ғой. Тупит етіп қалған қараш. Шоу айтыңыздар. Қалайсың бауырым? Қадан қалай? Мен не? Военкоматтан болам. Призыв болады. Барып келдім, армия ма? Барып келдім. Қайда служить еттің ол? Водныйда болдық қой. Қайда? Водный. Не ол водный дейтін? Десантник водный войск. Жүр, айналайын, жүр. Братан, бармаймын мен ешқайда. Сен өтірік құрастырып тұрсың ғой, қайдағы водныйны? Өтірік құрастырып тұрған жоқпын мен саған. Не істедің ал водный болған, не істедіңдер? Қайықта ғой, неде, мұхит жақта. Баку мен Ақтаудың. Мұхит? Иә. Серьезно айтып отырмын, братан, мен саған по-мужиковски айтып тұрмын саған конкретно. Қайда служить еттің дейсің? ДВВ деймін, братан. Бірінші тестіпсің бәне. 2021-ден басып біршама филиалдар шықты ғой. ДВУ, ГРТЛ, ПРУ көп нелер шықты ғой. Соны біз қайық не жағында, водный жағында болдық. Сен мені алдап тұрсың ба типа? Алдап тұрған жоқпын, братан, мен конкурс бардым, серьезно. Жоқ ондай, мындай ше. Жоқ ондай. ДВВ, ДВУ, ГРУ дейтіндер, жоқ ондай. Не істедің сонда водный болғанда? Қайықпен. Қайықпен? Иә. Балық аулап, андай бос уақытта. В основном енді немен ғой. Соғысқа неге дайындаламыз ғой, бірақ бос уақытымызда балық аулап сөйтетін болдық қой. Әйтеуір еңбектендік қой, соған үйретті ғой судья бізді. Кім? Судья соған үйретті. Может, командир шығарына? Жоқ, судья оған жоғарынан қарайды ғой, төбесінен қарайды ғой. Соған бағынамыз ғой біз. Не оттап тұрсың сен бауырым? Құрастырып ойдан құлағыма лапшаны іліп тұрсың ғой. Іліп тұрған жоқпын, барып келдім, айтып тұрған жоқпын ба. Давай, ана жерде турникке тартылны. Давай. Арқанға ма? Турникке.
Так, несі былай ғой. Ей, нәгөй, ей. Сен турникті ұстап білмейсің ғой, не то что тартылып мына. Сен бұрынғысын айтыпсың ба сен? Бұрынғысын, давай. Не болды? Тартылдым 4 рет. 15 қой, 15. Нормально, короче. Жүр, айналайын, бауырым. Братан, енді қалай дәлелдеймін, мен саған конкретно барып келем. Фото бар ма хотя бы? Фото, служиткен Фото алып қалды он командир. Қалай алып қалды? Кәдімгідей сол жақта түскен, армияда түскен нәрселердің бәрін аирдроппен жазып алды. Телефонда қалмай ма енді? Жоқ, командир, ол секретный материал ғой, өзі. Ішкі войск нелер болады. Осындай. Жүрші. Бар. Ана әкең шақырып кел тамаққа. Мама, өзіңіз шақыра салмайсыз ба? Мен саған шақыр дедім ғой. Шақырмай мен ол қақпасты. Папа, мама, тамақ ішеміз деп жатыр. Барып қасына барып айтсайшы. Естіді ғой мама. Барып айт дедім ғой қасына. Телефон шұқылап жатыр ол. Қазір. Привет, қалайсың? Сіз амансыз ба? Иә, мен ғой. Суретті вообще басқандайсыз ғой? Ол мен жас кезімдегі суретім ғой. Жас кезімде сонда нешінші жылғысыз? Мен 6-мын. 2006 ма? Жоқ, 1996. Айтпақшы сен атың кім еді, есімнен шығып кетті. Айжан. Айжан. Балжан? Айжан. Маржан? Туф, Айжан. Аружан. Аружан, қара, мен күшті видео істедім, қара. Қалай, Сабыржан, ұнады ма? Жесеш, тағы бірдеке заказ берейін ба? Бүгін маған пенсия түсті, ақша көп. Сәл бірдеңе ішесіз ба? Жоқ, маған шай керек, шипір шай, әпсе басым ауырады. Немесе сарағаш. Үлкен кісімен бірінші селяға кеп тұрмын. Аға? Аға тұрыңыз. Мен қайдамын? Сен екенсің ғой, Балжан. Туф, қойыңызшы. Сіз мен үшін слишком кәрі екенсіз, мен кеттім. В смысле, кәрі, мен жасмын. Тоқта, Гүлжан! Балам, ұйықтай берсінші. Балам, тұрсай, 2 сағаттан кейін оятыңыздар. Тағы ұйықтайсың ба? Иә. Жүрші. Бала, тұрсай тез. Бол, тұрып атым. Тұр, жұмысыңа барсай. Тамақ дайын ба? Тамағың дайындап қойдым. Жүр, ішіп ал. Сен бала әлі ұйықтап атсың бі сен? Сразу мана. Опаңа кетіп қуасыла деген да бұл? Тұр, Сөйтсеңші біз. Қанша тірлік тістемегесің ғой? Ол жұмыстар маған айтпадыңыз ғой сіз? Ойбай. Нақұс жаздым ғой, ана WhatsApp-ыңа жаздым ғой сенің. Гигабайт жоқ қой менде. Бір жармай қалған бала болдыңдар ғой сендер. Бәле қой. Болды, айқайлай бермеңші. Айуан, Қайтадан бана. Келіннен тамыз жіберейге жан, Ашыма. Жоқ, ашымайды жаным, вообще ашымайды. Тамағыңа пик еткізіп тамыза саламыз, болды жазылып кетеді. Менде тамағым ғой, отқан. Іштем етпейді қазір тамызам, одан кейін бірден жазылып кетесің, жарай ма? Жыла. Соны ана мұздай суды ішкен кезде ойлану керек еді. Аш аузыңды. Аш дедім, аш! Помадам біт қапты. Жүр, мен саған новыйын сатып алып берем. Сен маған новыйын алып бересің? Иә, как раз даже күшті жер бар. Сен точно маған алып бересің ба? Если что, менде ақша жоқ, еще мен атыма рассрочка да бермейді. Өзім алып берем, уайымдамасаңшы, таңдай берсеңші. Сен өзің атың рассрочкаға аласың ба? Жоқ, наличный алып берем, таңдай бер деймін. Если что, мен бүгін туған күнім емес, ешқандай праздник та емес, точно алып бересің ба? Алып берем, ешқандай себепсіз алып берем, таңдай бер. Жарайды, онда осы помада. Помада ғана емес, бүкіл біткен косметикалардың барлығын осы жерден алып алсаңшы. Уайымдама, бүкілін өзім төлеймін. Барлығын? Онда маған крем, SPF, тонер, умывашка, серум. Смело сала бер. Рахмет. Сен маған осының барлығын міндетсініп, кейін манипулировать ету үшін алып бердің ғой, Жоқ, не айтып тұрсың сен? Сен маған ештеңе қарыз емессің, бұл саған сыйлық. Жүр, тамақ ішеміз. Осындай да жігіттер болады екен ғой. Өшірініңді, өзім ұрып өлтірем. Шығырма өніңді, шығарма, ыңырсыма.
Не істеп жатсыңдар? Мама енді тоқылатып кірмейсіз ба? Біз не істеп жатқанымызды қайдан білесіз? Ойбай, енді өз үйінде жүрейін енді сендерден рұқсат сұрап тоқылдатып. Бәсені әпкелін 12-ге дейін ұйықтайды деймін. Төсектерің жып-жұмсақ қой сендердің. Мә, тұзын аямай салыпсың ғой. Жоқ, мен дұрыстап салғам. Ту, осы бір тегі. Үй жинамасаң жинама, тамақты хотя бы дұрыстап істесең болады ғой. Осы сен мамаң неге маған тисе береді? Ол жаман болсын деп айтпайды ғой, біз жақсы көргендіктен тиіседі ғой. Келін нешеде тұру керек? Келін ләжі болса алтта тұру керек. Біздің дәрет суымызды дайындап, шай тамағымызды беру керек. Ал онда тұрса ше? Онда қандай адам жатады? 10-ға дейін. Онда өлген адам жатады 10-ға дейін. Балам, Ту, енді осы баланы да жылады. Хотя балаға дұрыстап қарасаңдар қайтеді? қашанға дейін бірге тұрамыз? Пожалуйста, бөлек шығайықшы. Все, қазір айтамын мамаға бөлек шығамыз деп. Мама, біз сізге бір маңызды нәрсе айту керекпіз. Я балам, не айтайын деп едің? Не болды, мама? Кезінде сені туам деп балам эпидуралка салдырып, сол әлгіге дейін мен мазамды алады ғой. Оның үстіне сені 40 градус аязда көшеде мектепке апарам деп тайғанақтап, құлап, аяғым шығармаған, ол да масалап жүр балам. Көрмегенді көрдім ғой балам, бірақ Құдайға шүкір сендер барсыңдар ғой, менімен бірге тұрып атқан. Я балам, айта бер, не дейін деп едің? Жай, мама, киноңызды көре беріңіз. Жақсы балам, аға. Шай қоя сал деші. Шай түсте бар. Осы жұрттың байларына қарасаң бар ғой, сүйсінесің ғой, сүйсінесің. Білмеймін, қаяқтан тауып алады ондай байды бар ғой. Ойпырмай, үлдемен бүлдеге қаптап тұрып, ананың асты үстіне түсіп өледі ғой. Біздікілерді қарап отқан. Ай, қой, маған да бір внимание бөлейін, орнынан тұрып көмектесейін. Жоқ, отырады. Адам емес жан жағында. Әке, көмектесейін. Отче! Осылайда көмектесем демей. Қарасайшы мұны. Көмектесем деп. Осы обязательно тағдырыңды айтып, түңіліп кету керек бұған көмектесу үшін. Қарасайшы, көмектесем деп қояды ғой. Ойпырмай, көмектесем деп. Ойбай, өмірімнің қалай өтіп кеткенін білмей қалдым ғой. Ай, сол кезде нағып шешеңнің айтқанын тыңдамаған десе. Ай, қызым, ойлан дедім. Ой, сорлы басым, ой. Жоқ, мама, бізде бәрі жақсы болады, ол бәрін жасайды деп. Ой, құрғырай, мый болмаған екен, бәлі екен ғой. Ойпырмай, сол кезде мамамды тыңдасамшы тегім. Ай, қаншама подарка сыйлап жатыр. Ай, шетел десе шетел көрсетіп жатыр. Ай, біз мына тұрған Қапшағайға қай жылы барған деп білмеймін. Қай жылы барған. Құдай-ай, өстім. Осы кухняның алдында мына кухняда өліп кететін жаным тегі бар ғой. Құдай-ай, бір подарка сыйласа қайтеді десе. Сыйлық алдық қой сыйлық. Қандай подарка?